министрлік жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, мүмкіндігі шектеулі балалардың, оның ішінде мүгедек балалардың құқықтарын іске асыру жұмыстарын жүргізуде. Жұмыс үш бағыт бойынша жүзеге асыруда. Олар арнайы білім беру, инклюзивті білім беру және мүгедек балаларды үйде оқыту. Бірінші бағыт бойынша республикада 151216 даму мүмкіндігі шектеулі балалар бар. Оның ішінде мектепке дейінгі жастағы балалар 43811, мектеп жасындағы балалар 107405 бала. Оларға білім беру үшін арнайы ұйымдар, сыныптар мен топтар жұмыс жасайды. Мысалы, 34 арнаулы балабақша, балабақшалар жанындағы 280 арнаулы топ, 102 арнаулы түзеу мектептері, жалпы білім беретін мектептер жанындағы 1155 арнаулы сынып, 20-16 орталығы, 129 психологиялық педагогикалық түзеу кабинеті, 558 логобеттік пункт бар. Біздің республика тұрақты елдері арасында инклюзивті білім беруді дамыту заңды түрде бекіткен бірінші мемлекет болып табылды. Екінші бағыт бойынша республикада инклюзивті білім беруді жүзеге асыратын 1462 мектеп және 166 балабақша жұмыс жасауда. 2020 жылға қарай аталған мектептердің үлесі 70%-ға дейін артатын болады. Мүгедек балалар кедергісіз аймақтармен қамтамасыз етіледі. Пандустар орнатылады. Арнайы жиһаздармен және құралдармен жабдықталады. Үйде оқитын мүгедек балалар мүмкіндігі шектеулі балалар арасында ең әлсіз топқа жатады. 2013 жылдан басында республика бойынша 53989 мүгедек бала тіркелген. Оның 8796-сы үйде оқиды. Бұл біздің жұмысымыздың үшінші бағыты. 2011-2020 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарлама шеңберінде республикалық бюджеттен даму мүмкіндігі шектеулі және үйде оқитын балаларға 4 миллиард 170 миллион теңге қаржы бөлінді. Олар компьютерлер, көмекшік техникалық құралдары сатып алуға және интернет желісіне қосылуға арналған. Сонымен қатар, осы оқу жылында Алматы облысы Есік қаласында республикалық бюджеттің көру қабілеті бұзылған балаларға арналған 250 орындық арнаулы мектеп интернаты пайдалануға берілді. Жергілікті бюджет қаражаты есебінен Ақтөбе, Маңғыстау және Қостанай облыстарында осындай интернаттарды салу жоспарланып отыр. Оқу процесін әдістемелік қолдау жұмыстары біздің министрлікте толығымен жүргізілуде. Арнайы оқу бағдарламалары, оқулықтар, оқу әдістемелік кешендер мен құралдар әзірленіп қолдануда. Осының бәрі облыстарға жаңағы мектептерге толығымен жеткізілуде. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарына оқуға түсу кезінде мүгедек балалар үшін 0,5% қабылдау квотасы белгіленген. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында 1650 мүгедек бала білім алуда. Қазіргі уақытта кәсіптік техникалық білім беру ұйымдарында даму мүмкіндігі шектеулі балаларды оқыту жеңіл кәсіптер бойынша жүргізілуде. Мүмкіндіктерді қолдау мақсатында жоғары оқу орындарына қабылдау кезінде мемлекеттік тапсырыстың 1% көлемінде қабылдау квотасы қарастырылған. Бұған дейін бұл квота басқа бұрынғы жылдарда 0,5%-дан құраған. 2012-2013 жыл оқу жылында 273 мүгедекке, оның ішінде квота шегінде 204 адамға білім беру гранттары тағайындалды. Сонымен қатар, жоғары оқу орындарында білім алатын мүгедектер жоғары стипендия алады. Білім беруді дамытудың мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде осы жұмыстардың бәрі жалғастырылады, өзінің жалғасын табады деп ойлаймыз. Іс-шаралар
жоспарын бірінші кезеңі біздің атаулы министрлігіміздің көлемінде орындалып жатыр. Назарға алып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.